Шаттықпен бақытты балалық мейрамы ауырайының қолайсыздығына қарамастан петропавлдықтар 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күнін ерекше сән салтанатпен атап өтті. Шақардың басталаңында концерт ұйымдастырылып, бүлдіршіндердің көңілдерін көтеретін басқа да қызықты шаралар өтті. Саят Ермек жалғастырады. Барлық балаларды құттықтаймын, бұл мейрам өте жақсы мейрам. Маған бұл жерде өте ұнайды. Таң ата қиқыр мінез танытып, жауындатып тұрған ауа райы балғындар мерекесінің ажарын қашыра алмады. Басталаңда жас ұрпақ үшін жас өнерпаздар сахнаға шығып ән айтты, би биледі. Күн салқын, алайда халықаралық балаларды қорғау күнін тойлауға шыққан шаһарлықтардың қатары қалың. Бұқараның ішінде зикриндер отбасы да серуендеп жүр. Кәмшат пен Әсия абысындар. Бес балғанды ертіп ертемен конституция даңғылына шыққан. Аналардың сөзінше ауа райына қарамастан әр бүлдіршін мейрамды сезінуі тиіс. Сондықтан бауыр еті балаларына олар балмұздақ, попкорн мен шарлар әперіп, көбелектердің көңілдерін барынша көтеріп жатыр. Бүкіл еліміздегі балалар ауырмасын, аман болсын. Еліміздің осы болашағымыз біздің, дендері сау болсын деймін осы балалардың. Басталаңда жыл сайын өткізілетін түрлі түсті бор мен асфальтқа сурет салу байқауын өткізуге биыл жаңбыр кедергі келтірді. Дегенмен мұнда балақайлар көңілді старттар өзге де ойын сауық шараларына қатысты. Мәселен, мәдениет және демалыс саябағында кішкентай туристердің жарысы өтті. Сайысқа әрқайсысы 4 баладан тұратын барлығы 15 құрама қатысты. Мұнда мектеп жасындағы жеткіншектер кәсіби туристерге арналған кедергілер жолағын бағындырды. Бұл кедергі көлденің маятник деп аталады. Әдетте оны туристер өзінен не басқа да табиғи кедергілерден оңай өту үшін пайдаланады. Мұнда ең бастысы тепе-теңдікті сақтау керек, сондай-ақ қара күш те аса маңызды. Жас туристер көлденің маятниктен бөлек басқа да күрделі жаттығуларды уақытқа орындады. Это препятствие называется бабочка. Бұл кедергі көбелек деп аталады. Екі арқан ортада түйіскен. Біз олардың бір басынан екіншісіне құламай жетуіміз керек. Бұл снаряд ептілік пен төзімділікті тәрбиелейді. Балаларды қорғау күнінде ата-аналар балғындарды аттракциондар әлеміне апарады. Биылда дәстүрден жаңылмай балақайларды саябаққа алып келген петропавлдықтар аз емес. Мұндағы әр бүлдіршіннің қолында тәтті жұмсақ, ал жүзінде күлкі. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.